Ол ел жұртының ортасында Құдайдың жарық күнін көріп. Соңғы апта кино әлемде жаңалық көп. Пандемиядан кейін аяғына енді нықтырып жатқан индустрияда бүгінде қазақ фильмдерде өз үлесін қосуда. Сондай фильмдердің бірі Шыңырау фильмі Әбіш Кекілбаевтың повесі негізінде түсірілген. Аталмыш фильм көрерменнің ыстық ықыласына бөленеді деп күтілуде. Ендеше кино әлеміндегі осы және басқа да жаңалықтарды бірге білейік. Ал Құдайым оңдасын, еш жамандық болмасын, әулиелер қолдасын. Алла жолымызды оңғарсын, қауіп-қатер бәле-жәледен аман етсін. Жаңа қонысымыз құтты қоныс болсын, мал жанға жақсы қоныс болсын. Шыңырау фильмі еңсе бесімді құдықшының өмірін, сондай ақ күнделікті өмірде жиі кездесетін қиындықтар туралы, атап айтсақ, бақталастық, менмендік, махаббат, достық пен сатқындық туралы баяндайды. Режиссердің айтуынша, жазушының негізгі идеясына өзгерістер енгізілмеген. Және Маңғыстаудың ерекше табиғаты көз алдында, соның бәрін елестетіп отырып, осы нені повесті алып оқып, қайта-қайта оқып, себебі повесті бірден оқып түсу қиын, сөйтіп қайта-қайта оқып, сол сценарийдің алғашқы нұсқасын жасадым. Сөйтіп бірінші барып, Әбіш Кекілбаев сол кезде оқып, оны бекітті, яғни оған менің идеям ұнатты. Қазақ киноиндустриясында да әдеби шығармаға негізделіп түсірілген фильмдердің көбеуі қуантарлық жайт екені сөзсіз. Көксерек, Менің атым Қожа, Шолпанның күнәсі сынды экранизацияланған әдеби шығармалармен қатар қазақ киносының шыңында тұрған Қыз Жібектің де лиро-эпостық дастан екені көпшілікке аян. Ер азамат, бір елдің өліп талып көрген аз қызығын бір көш бойына жеткізбедіңдер ау. Көзі жас, көңілі жарым елге сонды көп көргендерің бе? Кино әлемдегі жаңалықтарға қайта оралар болсақ, комикстер желісімен түсірілген супер қаһармандар туралы фильмдер бүгінде жоғары сұраныста. 2021 жылдың ең көп күтілген кино картинасы атанған «Өрмекші адам, үйге жол жоқ» фильмі үлкен экранға шыққан алғашқы күндері ақ кассалық жинақ жағынан өз рекордтарын жаңалауда. Аталмыш фильм бүгінге дейін 587 миллион доллар жинап үлгерген. Питер Паркер, яғни өрмекші адам, көптеген фанаттардың ең сүйікті кейіпкерлерінің бірі екені даусыз. Мультиғаламнан басқа да кейіпкерлерді қосу идеясы режиссер Джон Уотс ұсынғаннан бастап мен де үлкен қызығушылық таныттым. Фильмнің өте қарқынды болып шыққаны сөзсіз. Көрерменнің көңілінен шықты деген ойдамын. Киносүйер қауымның сүйікті фантастикасына айналған «Матрица» фильмі де араға 18 жыл салып қалың көрерменге жол тартты. Басты рөл, яғни Неон Киану Ривздің өзі қайта сомдағанмен, киносыншылардың айтуынша атақты трилогияның жалғасы алғашқы үш фильмге қарағанда әлде қайда өзгеше. Сен мені білмейсің. Сондай ақ танымал режиссер Ақан Сатаевтың «Боксер» фильмі де кинотеатрларда көрермен көз айымына айналып жатқан еске саламыз. Олимпиада чемпионы, боксшы Серік Сәпиевтің жетістікке жету жолындағы қиындықтары бейнеленген спорттық драмада басты рөлді жас актер-дебютант Смадияр Сабыров сомдап шықты. Кино әлемдегі соңғы жаңалықтар легі осындай. Ал сіз үлкен экранға жаңа шыққан кинокартиналарды тамашалап үлгердіңіз бе?